Қазынаға шығына келген Самұрық-Қазына есеп комитеті қаржылық тексер жүргізіп, әл-ауқат қорының бюджетке 1,5 миллиард теңге көлемінде залал келтіргенін анықтады. Бұдан бөлек Самұрық-Қазына өзінің еншілес компанияларын қор нарығына шығару жоспарын орындамаған. 6 компанияның тек 2-і ғана акцияларын IPO бағдарламасына өткізген. Бұл құнды қағаздарға 160 мың адамның небәрі 75-і ғана ие болды. Алайда қор өкілдері анықталған заң бұзушылықтармен келіспей отыр. Бұл процесс нарықтағы ахуалға және инвесторлардың көңіл күйіне тікелей байланысты. Үкімет бекіткен бағдарламада компаниялардың тізімі және қор нарығына акцияларды орналастыру мерзімі өзгеріп отыру мүмкін делінген. Бұған әлемдік және өңірлік қаржы нарықтарының жағдайы әсер етеді. Программа была утверждена. Бағдарлама 2011 жылдың қыркүйек айында бекітілген. Жоспарды әзірлеу алдында мақсаттарды айқындап, оны жүзеге асыру жолдарын алдын ала қарастыру керек еді. Енді бұл заң бұзушылыққа жол берген лауазымды тұлғаларды жауапқа тарту үшін ұсыныс жасап отырмыз. Самұрық-Қазына қандай шара қолданатынын өзі шешеді.